Хоккейден Қазақстан президентінің жүлдесіне арналған биылғы бәсекеге 4 команда қатысып, өзара мықтыны анықтайды. Ол туралы бүгін Астанада өткен жарыс алдындағы баспасөз мәслихатында белгілі болды. Жарыста ел намысын астаналық Барыс қорғайды. Қалған 3 команда құрлықтық хоккей лигасында үздік саналатын Амур, Витязь, Югра хоккей клубтары 4 күнге созылатын бәсекенің қорытындысы 13 тамыз күні белгілі болады.